Сәлеметсіздер! Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы монолитті модельдер және оны тұрғызу. Дәріс мақсаты – монолитті модельдер туралы түсінік беру және оларды тұрғызу командаларын түсіндіру. Дәріс жоспары – монолитті модельдер, яғни қатты денелі модельдер туралы. Екінші – қатты денелі барлипипед тұрғызу. Үшінші – қатты денелі цилиндр, төртінші – қатты денелі конус, бесінші – қатты денелі сфера, алтыншы – қатты денелі пирамида тұрғызу. Монолитті модельдер туралы. Монолитті модель нақты үш өлшемді объектіні анықтайды. Мұнда объектінің жағы мен қырларынан басқа ішкі бөлігі туралы да ақпарат алуға болады. Сонымен бірге, дене монолитті болғандықтан, оның салмағы және қандай материалдан жасалғандығын білуге болады. Қатты денелі модель күрделі үш өлшемді объектілерді тұрғызатын қатты денелі примитивтер деп аталады. Оларға ящик, яғни параллелепипед, куб, цилиндр, шар, тор, тағы басқа объектілер жатады. Төмендегі командалардың көмегімен қажетті мәнді енгізе отырып, олардың кез келген өлшемін өзгертіп, моделін құруға болады. Бұл командалар құрал саймандар панелінен тело панелі арқылы шақырылады. Ящик командасы қырлары координата жүйесінің осьтеріне параллель болатын қатты денелі тікбұрышты параллелепипед тұрғызады. Конус командасы қатты денелі конус тұрғызады. Цилиндр командасы қатты денелі цилиндрді тұрғызады. Сфера командасы қатты денелі шар тұрғызады. Торус командасы тор формула денені тұрғызады. Монолитті модельдерді тұрғызу. Монолитті модельдерді тұрғызу үшін тело мәзірінен примитив бөліміндегі объектілерді таңдауға болады. Параллелепипед тұрғызу. Автокатта қатты денелі параллелепипед салу үшін арнайы ящик командасы қолданылады. Бұл команданы шақыру жолдары. Тело аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдау, немесе командалық жолда бокс, немесе ящик сөзін енгізу. Параллелепипед тұрғызу үшін ящик командасын шақырамыз. Экранның кез келген аймағына шерту арқылы тік төртбұрыштың бірінші бұрышын көрсетеміз. Не командалық жолға бірінші бұрышының координатасын беруге болады. Келесі сұраныста екінші бұрышын көрсетуге болады, немесе опцияларды таңдап, куб немесе ұзындықты таңдаймыз. Ұзындық таңдалса, кезекпен жақтардың өлшемін береміз. Соңғы сұраныста меңзерді жоғары көтеру арқылы тышқанды қолдан немесе командалық жолға автоматты түрде төртбұрыштың биіктігінің мәнін енгізіп параллелепипедті аламыз. Цилиндр тұрғызу. Автокатта қатты денелі цилиндрді салу үшін арнайы цилиндр командасы бар. Бұл команданы шақыру жолдары тело аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдау, немесе командалық жолға цилиндр сөзін енгізу. Цилиндр командасы берілгеннен кейін
цилиндр табанының центрін беру керек. Цилиндр табанының центрі берілген соң, табан радиусын енгізу сұралады. Диаметр мәнін енгізу үшін пернетақтадан Д әрпін керіп, содан соң диаметр мәнін енгізуге болады. Соңғы сұраныста цилиндрдің биіктігін енгізу сұралады. Цилиндр биіктігі енгізілген соң команда жұмысы аяқталады. Цилиндр бұйрығының опциялары. Две точки. Биіктікті екі нүкте арқылы беру керек. Екі нүктенің арасындағы қашықтықты жүйе биіктік ретінде қабылдайды. Конечная точка оси. Цилиндр осының екінші шеткі нүктесін таңдау керек. Бұл нүкте цилиндр төбесінің центрі болып табылады. Және шөлшемді кеңістіктің кез келген нүктесінде болуы мүмкін. Осының шеткі нүктесі цилиндрдің биіктігі мен цилиндрдің бағытын анықтайды. 3Т. Цилиндр табаны шеңберінің ұзындығын және цилиндрдің базалық жазықтығын 3 нүктемен анықтайды. ККР опциясы. Цилиндр табанының шеңберін берілген радиуспен және екі объектіге жанама етіп салуға мүмкіндік береді. Эллиптический. Табаны эллипс болып келетін цилиндрді салуға мүмкіндік береді. Бұл опцияны таңдағанда алдымен эллипстің бірінші осының шеткі нүктесін сұрайды, немесе эллипс центрін енгізуді сұрайды. Нүкте енгізгеннен кейін компьютердің сұрауларына жауап ретінде бірінші осының екінші шеткі нүктесін, содан соң екінші осының шеткі нүктесін енгізу керек. Конус тұрғызу. Автокатта қатты денелі конусты тұрғызу үшін арнайы конус командасы бар. Бұл команданы шақыру жолдары. Бірінші, тело аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдау, немесе командалық жолда конус сөзін енгізу. Конус командасы шақырылғаннан кейін экранның кез келген аймағына шерту арқылы дөңгелек центрін енгізіп, немесе көмекші опцияны таңдаймыз. Командалық жолға кез келген радиус мәнін енгізіп, немесе тышқан көмегімен енгіземіз. Сонымен қатар командалық жолға диаметрге енгізуге болады. Командалық жолда келесі сұраныс пайда болады, яғни конустың биіктігін беру сұралады. Тышқан көмегімен немесе биіктікті командалық жолға теру арқылы конусты аламыз. Конус бұйрығының опциялары. 3Т. Конус табаны шеңберінің ұзындығын және конустың базалық жазықтығын 3 нүктемен анықтайды. ККР. Конус табанының шеңберін берілген радиуспен және екі объектіге жанама етіп салуға мүмкіндік береді. Эллиптический. Табаны эллипс болып келетін конус салуға мүмкіндік береді. Бұл опцияны таңдағанда алдымен эллипстің бірінші осының шеткі нүктесін сұрайды, немесе эллипс центрін енгізуді сұрайды. Нүктені енгізгеннен кейін компьютерлердің сұрауларына жауап ретінде бірінші осының екінші шеткі нүктесін, содан соң екінші осының шеткі нүктесін енгізу керек. Одан кейін конустың биіктігін енгізіп, команданы аяқтаймыз. Жоғарыда айтылған тәсілдердің бәрінде конус биіктігін енгізетін кезде конустың үстіңгі табанының радиусын енгізуге болады. Бұл конусты салуға, яғни қиық конусты салуға мүмкіндік береді.
сфера тұрғызу. Автокатта қатты денелі сфераны тұрғызу үшін арнайы сфера командасы бар. Бұл команданы шақыру жолдары тело аспаптар панелінен команда пиктограммасын таңдау, немесе командалық жолда сфера сөзін енгізу. Сфера командасы таңдалғаннан кейін экранның кез келген аймағына шерту арқылы сфераның центрін енгіземіз, немесе командалық жолға сфераның центрін теріп жазуға болады. Және қосымша опцияларды қолданамыз. Келесі сұраныста сфераның радиусын, немесе оның мәнін командалық жолдан бергеннен кейін сфера салынады. Немесе диаметрін енгізу арқылы да сфераны тұрғызуға болады. Пирамида тұрғызу. Автокатта қатты денелі пирамиданы тұрғызу үшін пирамида командасын шақырамыз. Команда берілгеннен кейін экраннан пирамида табанының центрлік нүктесін беру сұралады. Немесе командалық жолға табанның центрлік нүктесін жазуға теруге болады. Центрі берілгеннен кейін пирамида табанына сырттай сызылған не іштей сызылған дөңгелектің радиусы сұралады. Немесе бұл жерде D диаметрі арқылы дөңгелектің диаметрінде енгізуге болады. Енгізілгеннен кейін соңғы сұраныста пирамида биіктігін көрсету немесе пернетақтадан енгізу сұралады. Осымен бүгінгі дәрісімізде қатты денелі модельдерді тұрғызу командалармен таныстық. Тыңдағандарыңызға рахмет.